Венесуэла астанасы Каракастың түрлі бөлігінде студенттер шеруге шықты. Оларды наразылық акциялар кезінде үш адамның қаза табуы ашындырып отыр. Шерушілер көшелерді жауып, дөңгелектерді өртеген. Ал үкімет пен оппозиция өкілдері құрбандардың қазасы үшін бірін-бірі айыптап жатыр. Сәрсенбі күні өткен демонстрацияда 66 адам жараланып, 70-і тұтқындалған. Сондай-ақ полиция көліктеріне от қойылып, мемлекеттік ғимараттарға зақым келді. Каракаста 2 апта болды, шерулер толастамай тұр. Тұрғындар инфляция, азық-түлік тапшылығы және қылмыстың өршуіне наразы. Олар биліктен экономиканы оңалтуды талап етіп жатыр. Венесуэла ірі мұнай экспорттаушы мемлекет. Соған қарамастан елде қант, өсімдік майы тәрізді негізгі тауарлар тапшы.